Полиция қызметкерлері Аманат партиясымен бірлесіп, өмірлі қиын жағдайға тап болып, есепке ілінген отбасыларды аралады. Құзырлы мекеме мамандары сол ошақтардың тұрмыстық жағдайын тексеріп, профилактикалық әңгіме жүргізді. Толығырақ келесі сюжетте. Облыс бойынша барлығы 302 осал отбасы есепте тұр. Әрқайсысымен тұрақты түрде профилактикалық жұмыс жүргізіледі. Белгілі бір уақыт аралығында тұрғылықты жер бойынша тексеруден өтеді. Павлодарда өткізілетін сервистік полиция жобасының негізгі қағидаты – қоғамның, полицияның және басқа да ведомстволардың серіктестігі, яғни өзара ынтымақтастық. Осы орайда полиция департаменті мен Аманат партиясы есепте тұрған отбасыларға барды. Бұндай іс-шараның негізгі мақсаты – жұмысқа орналастырып, құжаттандыруға, сондай-ақ балаларды мектепке дайындауға көмек көрсету. Бүгінгі күнде өткен жылдың қараша айынан бастап Қазақстанның сервистік полиция жұмысының сервистік моделі енгізіліп жатыр. Соның негізінде біз мүдделі және мүдделі емес жаңағы ұйымдармен бірлесіп жоспар құрып, осындай жайсыз отбасыларды аралап, анықтап, жаңа оқу қарсаңы кезінде жаңағы көмек көрсетіп жатырмыз. Сондай рейдтік шаралар кезінде отбасын анықтаған болатынбыз. Отбасының жағдайы өте төмен екендігі анықталды. Үй ішінің лас және осындай отбасында алкогольдік ішімдіктерін тұтынатын жаңағы отбасыларының барлығы алкогольдік ішімдікті тұтынатын азаматтар болып шықты. Бұлармен бірге кәмелеттік жасқа толмаған 2014 жылғы жасөспірім қыз баланың бар екені анықталды. Полиция қызметкерлері жүргізілген рейд барысында Садовая көшесінде тұратын жайсыз отбасыға барды. Анықталғандай, бұл үйде өмір сүруге жағдай жасалмаған, тіпті электр қуаты да жоқ. Белгілі болғандай, отбасыда 2014 жылғы кәмелет жасқа толмаған қыз тәлім алып жатыр. Бұл жайт кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияға шығарылмақ. Оның отырысында ата-ана құқықтарын шектеу мәселесі қаралады. Полиция бөліміне қарасты ювеналдық полиция тобының инспекторлары бүгінгі күнде анасын, баласын тәрбиелеуде өзінің ата-аналық міндеттерін орындамаған үшін 127-ші бап бойынша жауапкершілікке тартуға құжаттар даярлап жатыр. Ал бұл екі бала асырап отырған жалғыз басты ана, бір баланың мүгедектігі бар. Дегенмен үйдің іші таза, балалардың жағдайы да жаман емес. Әңгіме барысында анаға атаулы әлеуметтік көмек пен алимент алуға құжаттарды рәсімдеуге көмек қажет екені анықталды. Жалпы жергілікті атқарушы органдар жұмысқа орналасу мәселесін шешіп, атаулы әлеуметтік көмекті құжаттарды рәсімдеуге көмек көрсетеді. Бұдан бөлек заңды кеңес береді. Ақмаржан Қалымбек, Ертіс ақпарат.